Шеше, сен не шайнап жүрсің? Бірде әйелінің сөзінен шықпайтын бір жас адам: шешең ертелі-кеш тамақ жей береді, еш тоймайды, мұның көзін құрт, деген әйелінің сөзіне сеніп, тілін алып, қартайып қалған шешесін бір тауға апарып тастайды. Кетерінде шешесінің бір нәрсені үнемі шайнап жатқанын көріп, манағы әйелінің сөзі есіне түседі де, шынымен де менің шешем тоймайды екен ғой, деп ойлайды. Ашуы келіп: ой шеше, не шайнап жүрсің? Жағың бір тынбады ғой, дейді. Сонда шешесі былай жауап береді: кешір балам, бір жұмадан бері аузыма еш нәрсе алғаным жоқ, сондықтан тілімді сорып жүрмін, депті. Сонда ғана жігіт шешесіне мүлде қарамай, әйелін ғана тыңдап жүре бергені үшін қатты ұялып, өкініп тәубе еткен дейді. Сөйтіп, кеш те болса қатесін түзетіп, түсініп, түзеткен екен. Бұндай әңгіменің кейіпкері болудан Алла бәріңізді сақтасын. Өмірден алынған әсерлі видео ұнаған болса, менің каналыма лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Көп рахмет.